Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымызға көңіл күйлерің қалай? Бүгінгі сабаққа сіздерге сәттілік тілеймін. Балалар, біз мына суреттен не көріп тұрмыз? Өз ойларыңды айтыңдар. Иә, дұрыс айтасыңдар балалар. Яғни бізде бүгінгі сабақтың тақырыбы заттың агрегаттық күйі. Бүгінгі сабақтың мақсаты заттардың әртүрлі агрегаттық күйлерін білу және бөлшектердің кинетикалық теориясының тұрғысынан қатты, сұйық, газ тәріздес заттардың құрылымын түсіндіру. Сабақта қолданылатын әдістер: кім жылдам, ойлан тап. Бағалау критерийлері: заттардың агрегаттық күйлерін біледі, бөлшектердің кинетикалық теориялық тұрғысынан заттардың құрылымын түсінеді. Ендеше бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгін сіздермен әртүрлі агрегаттық күймен танысамыз. Ең танымал агрегаттық күйлерге қатты күй, сұйық күй, газ күй және плазма күй жатады. Қатты күйінде молекулалардың немесе бөлшектердің құрылысы ретті болады және бір-біріне жақын орналасады. Кинетикасы төмен. Кинетика дегеніміз ол қозғалыс. Қатты бөлшектер өте баяу қозғалады, пішіні өзгермейді, тұрақты, көлемі тұрақты болады. Сұйық күй пішіні өзгереді, көлемі тұрақты, кинетикасы көбірек қозғалады. Ал газ күйі пішіні өзгереді, көлемі тұрақсыз, кинетикасы өте жоғары қозғалады. Плазма күйі көлемі тұрақсыз, пішіні тұрақсыз, электрондары шығып кеткен газ бөлшектерінің иондары. Тақырыпты түсінсеңдер, сендерге тапсырма кім жылдам әдісі. Тапсырманы алғашқы жіберген 3 оқушыға бағалау сыйлықтары бар. Өте жақсы. Оқушылар, ендігі кезекте зертханалық тәжірибеге назар аударыңыздар. Балалар, заттардың бір күйден басқа бір күйге өту процесіне тәжірибе жүзінде көрсетеміз. Қатты заттар: бізде мұз, мұзды алып отқа қоямыз. Мұзды қыздырғанда сұйық күйге айналады. Бұл балқу деп аталады. Екінші, сұйық суымызды бірнеше минутқа қайнатып, оның көлемі азаяды. Бұл қайнау процесі дейміз. Үшінші, ол буға айналып, бу көзге көрінбейді. Бұл булану дейміз. Су бір мезгілде қатты, сұйық және газ күйіне айналады. Зертханалық тәжірибені түсінсеңдер, сабағымызды ойлантап әдісімен қорытындылаймыз. Берілген заттардың агрегаттық күйіне қарай топтастырыңдар. Тапсырманы алғашқы жіберген 2 оқушыға бағалау сыйлығым бар. Өте тамаша. Бүгінгі сабағымыз ұнады деген ойдамын. Оқу тапсырмасы: 4-ші тақырып заттың агрегаттық күйі. Бағалау сыйлығын алған оқушылар жақсы балмен бағаланады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.